Сирияның Идлиб провинциясында да балалар ауруханасына әуеден шабуыл жасалды. 13 адам ажал құшқан. Марқұмдардың арасында 5 бала бар. Тағы 6 кісі жарақат алған. Мекеменің шекарасыз дәрігерлер ұйымына тиесілі екені белгілі болды. Оның өкілдері айтқандай, әуе соққысынан кейін 70 мыңға жуық тұрғын медициналық көмектен қағылған. Өйткені төбеден түскен бомбалар медициналық жабдықтарды түгелдей тасталқан еткен. Шабуылды кім ұйымдастырған әзірге белгісіз.